Өздігі Алатау, теріскей Қаратауды жайлаған Жамбыл облысының солтүстік батысы. Қатпар-қатпар Қаратаудың қыраттарынан бастап, Мойынқұм мен Бетпақдалаға дейінгі кең жазира алқап. Алаулап күн батса қырдасын, кетуші қалқатай сырғасын. Ұмытсам сол күнде, сауырыны деге іштене. Есте ғой дария, жайлау көлгештері. Айтылып жұлдыздар жан. Бұл өлке бүгінде ресми түрде Сарысу ауданы аталады. Қаратау адамзат тарихының бастауы екені белгілі. Ал кең дала қазақ тарихының күрделі кезеңдерінің куәгері. Бұл аймақта аудан 1928 жылы құрылған. Орталығы Саудакент, кейінірек Байқадам болды. Қазіргі орталығы Жаңатас қаласы, еліміздегі химия өндірісінің ошағы. 90 жылдардың ортасындағы тоқыраудан кейін аудан мен қала бірікті. Өңірдің агросала мен өндірісте бай дәстүрі қалыптасқан. Болашақта да осы бағытта дамыту көзделуде. Сардаласын сағым сүйген Сарысу, қазыналы Қаратау, Ұлы Жібек жолының көне шәрі Саудакент. Жаңа пәре жатанған Жаңатас. 90 жылдардың ортасында ажардан нұр, базардан құны көтті бұл ауданның. Бірақ өткені өнегелі өңір бүгіні берекелі болу үшін күресті. Ширек қасыр шежіресі алдағы жарты сағатта. Рас, өтпелі кезең өкпені қысты. Тұрғындардың тең жарыннан астамы үдере көшіп кетті. Көп тоқталып не керек? Бұқара бастан өткерді, көз көрді. Ал бүгінше, бүгін бір әстерліктің түтіні түзу ұша бастады Сарысуда. Халық нарықтың тілін, табыстың кілтін табуға тырысуда. Ауыл аймақта, қалада егемендіктің 25 жылында елмен бірге қайта түлеп келеді. Осы 25 жыл ішінде елімізде де, жұртымызда да, қаламызда да, ауылымызда да үлкен-үлкен өзгерістер болып жатыр. Ал енді біздің ауданға келетін болсақ, аудан өмірінде де үлкен өзгерістер болды деп айтуға болады. Өйткені ауылда қазір жандану байқалады. Алғашқы кездерде халықтың санасында тоғышарлық болды. Біздің барлығымызды мемлекет өз қамтамасыз етеді деді. Бірақ сана уақыт өте келе өзгереді. Көптеген кәсіпкерлер шығып жатыр. Ауыл шаруашылығындағы жаңағы жекеменшік мал өсіріп үлкен фермерлерге айналуда. Олардың жаңағы несін игілігін халқымыз көріп жатқандығын айтуымыз керек. Яғни жаңа заман өзінің жаңа үрдісін алып келе жатыр. Бұрынғыдай елге мемлекетке қол жайып әкелдеп отыратын психология қазір жойылған. Адамдардың барлықтарда еңбек етіп тіршілік жасап малдарын өсіріп осындай үлкен бетбұрыс жасап жатқандығына біз куә болып отырмыз. 2000-ші жылдары ауданда өнеркәсіп өнімі 506,3 миллион теңгені, ал тартылған инвестиция көлемі 27 миллион теңгені құрады. Ал 2016 жылдың 9 айында ғана ауданда өнеркәсіп саласында шығарылған өнім көлемі 10 миллиард 786 миллион, ал тартылған инвестиция 14 миллиард 884 миллион теңгені құрап отыр. Ең осы күре тамыры бюджет деп атаймыз. Бюджетіміздің өзі 2006 жылы 10 жылмен салыстырғанда 2006 жылы 1 миллиард 137 миллион теңгені құраса, бүгінгі біздің 2016 жылғы бюджетіміз 8 миллиард теңгені құрап отыр. Осыдан ақ біздің экономикамыздың, әсіресе Сарысу ауданының экономикасының ілгерілеп дамып отырғаны көрінеді. Және біздің өзіндік кірістерімізді айтатын болсақ, өзіндік кірістеріміз 181 миллион болатын болса, бүгінгі таңда 2016 жылы 662 миллион, келесі жылы Құдай қаласа 708 миллион теңгені құрайды деп отырмыз. Ал бұл табыс қайдан келуде? Тарқатып айтайы. Экономикалық өсімнің өзегі өндіріс. Қаратаудың қойнауынан 60 жыл бұрын, сонау 1956 жылы кен табылған. Ұзыны 125, ені 30-35 шақырым аумақта 40-тан астам кен орны бар. Кеніш қоры да мол, 1 миллиард 700 миллион тонна.
Жаңатаста кезіндегі әйгілі комбинаттың мұрагері қазфосфат компаниясы. Өндіріс алыбында бүгінгі таңда 1700-ден астам сарысулық тұрақты еңбек етуде. Дау қопарып кен қазған алқаптың бірі Еурокем. Енді далаға 2,5 миллиард доллар инвестиция салынды. Тіршілік түледі, өңірде өндіріс өркендеп, әлеуметтің әлеуеті де арта түсті. Еврохим компаниясында 453 адам қазір тұрақты жұмысқа тартылған, оның 95% жергілікті азаматтар. Шағын және орта бизнес саласы 9 айда 12 миллиард 700 миллион теңгенің өнімін өндіріп отыр. Қазіргі уақытта 1985 шағын және орта кәсіпкерлік субъектілері тіркелген. Ол былтырғы есепті көрсеткішпен салыстырғанда 106%-ға артып отыр қазір. Аудандағы тың жаңалықтың бірі асфальт зауыты. Жобағыны 250 миллион теңге. Жақында ашылған зауыт 3800 тонна асфальт пен 4000 тонна қиыршық тас өндіріп үлгерген. Әзірге 17 адам еңбек етуде. Ал толық қуатына шықса, 50 адам жұмыспен қамтылады деп жоспарланып отыр. Жаңатаста мұнай өңдеу зауыты бар. Мынау шағын ғана құрылғы тәулігіне 80 тонна шикі мұнайды өңдеуге қауқарлы. Нәтижесінде 78-79 тонна таза өнім шығарады. Жоба құны 300 миллион теңгеден асады. Осыдан 6 жыл бұрын осы жерде тек қана тегіс жүретін, ештеңе жоқ еді. 6 жыл болды, енді бұл жайлап өз қаражатымызбен тек қана көтеріп келеміз. Болашақта Жаңатасты газбен қамтамасыз ету ойымызда бар. Мына УПН-25 деген тек қана қазақстандық өнімнен шыққан өзіміздің установкамыз ба. Бұдан 25 мың тонна жылына мұнай өңдейміз. Оның 40% мазут, 60% светлый фракция шығады осыдан. Бұны да болашақта үлкен көлемде тағы да бүгін қойсақ деген жоспарымыз бар. Құрал жабдық түгелдей дерлік отандық өнім. Негізгі жұмыс процесі компьютер арқылы автоматты түрде жүзеге асады. Үш ауысымда 45 адам кезектесіп жұмыс істейді. Енді көріп отқандай зауытта лаборатория жұмыс істейді. Балалар, қыздар дегенде жаңағы ұлт өкілдері. Оның барлығы киімменен арнайы, тамақпенен, жатын орындарменен күнделікті жұмыс істеу үшін барлығы қамтамасыз етілген біздің тарапымыздан. Сондықтан да бұқсілердің аянбай еңбек етіп, еліміздің өркендеу үшін өз еңбектерін қосуына толық мүмкіндігіміз бар. Сарысудың ауыл шаруашылығында дәстүрі бай. Себебі Жаңатас қаласына біріккенге дейін аудан агросала негізінде өмір сүрді десе болады. Рас, бүгінде колхоз сапқоздар да Бетпақтала мен Мойынқұм арасында қыстау жайлау жайлаған малшылар да қазір жоқ. Бірақ агроөнім көлемі өсіп келеді. Бір мысал, соңғы 16 жылда бұл салада өнім көлемі 7 есе өскен. Осылайша бір кездері ортақ қазанға от жаққан шаруалар енді өз қазанын қайнатып отыр. Енді жете зеден астам өсімнің негіздеріне тоқтала кетейік. Мемлекеттің қаржылай қолдауының арқасында агросаланың өрісі кеңейіп келеді. Сарысу диқандары 24568 гектар жерге түрен салады. Оның 4550 гектары суармалы алқап. Биыл 7544 тонна астық қамбаға құйылды. Сонымен қатар 7200 тонна бақша өнімдері, 2000 тонна картоп, 3850 тонна көкөніс жиналды. Сарысуда тұңғыш рет тамшылатып суару технологиясы табысты жүзеге асты. Жантөре шаруа қожалығы 41 гектар алқапқа егін салып мол өнім алды. Онда 30 гектар пияз, 6 гектар жүгері, 1,5 гектар тәтті бұрыш, 5 гектар қауындарымыз егілген. Бұның бәрі өте жоғары өнім берілді, бұның бәрі сол өнімдердің бәрін, 7 түрлі пияз егілген 30 гектар жерге. Соның қайсы районирует етіледі біздің неге ауылға ыңғайлысы. Сонысы келесекте көп қылып жер сұрап отыр. Ол жерде тамшылатып суарумен істелген
несі бәрі сол 30 гектар пияз да бәрі де сол тамшылатып суару арқылы алынып отыр. Төрттүліктің күйін баққан шаруаларда табыстан кенде емес. Тәуелсіздікпен бірге шаруасын түлеткен шаруаның бірі Көрпеш Бейсенбекұлы. Бірнеше отбасын жұмыспен қамтып, қойлауылда шағын жел электр станциясын орнатып, жарықталып отыр. Шаруашылықты 92 жылы бастағанда 8 бас малдан бастаған, біз қазір 500 бас болды. 6 және қызмет атқарады. Ешқандай өкпесіз. Енді мемлекетіміздің беріп жатқан көмегінің арқасында қазір жағдайымыз жақсы, жылдан жылға түзеліп, төселіп келе жатырмыз. Мал басын енді асылдандыру бағдарламасын бойынша жұмыс жасағымыз келіп жатыр. Сарысуда төрттілік жыл санап көбейіп келеді. Соңғы 16 жылда мал басы 3 есеге жуық артқанын айтсақ жеткілікті болар. Қазіргі таңда 18611 мүйізді ірі қара, 236442 қой ешкі, 5520 жылқы және 2000-нан аса түйе бар. Қазір ет және сүт бағытында мал басын асылдандыру міндеті тұр. Оған сыбаға, алтын асық, құлан және ырыс бағдарламалары сеп болуда. Аудандағы 500-ден аса шаруа қожалық үшін маңызды жұмыстың бірі ірілініп, бірліктегі тірлікке бет бұру. Он ірленген шаруа қожалық бар, олар жаңағы АТК, СТК, жаңа өндірістік кооператив болып бөлінеді. Біздің негізгі бағытымыз мынау елбасының саясатымен ірілендіру, қазір жұмыс жүргізіп жатқанымыз. Бұл жөнінде ауыл-ауылмен кездесулер өткізіп, ірілендіріп жатырық шаруашылықтарды. Кооперация құрылып жатыр. 2000 жылы ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіру көлемі 886 миллион теңге болса, 2016 жылдың 9 ай қорытындысымен 6 миллиард 573 миллион теңгені құрады. 2000 жылмен салыстырғанда ауыл шаруашылығында өндірілген өнім 5 миллиард 687 миллион теңгеге артты, немесе 7,4 есеге өсіп отыр. Ғалымжан Жолтайұлы тәуелсіздікпен бірге өркендеп келе жатқан кәсіпкер. 90 жылдардың басында сауда саттықтан бастаған. Бүгінде аудан орталығында азық-түлік супермаркетін ашып, халыққа қызмет көрсетіп келеді. Енді бұдан да бұлай мынау тоқтаса жаңа тасын көркеуіне ас салысып жатырмыз, уақытына салық төлейміз. Енді бұдан тоқтап қалмай, әлде де кәсіпкерлікті дамытып, одан да жаңа нышандар ашып, халыққа қызмет көрсете берсек деген ойымыз бар. Кәсіпкердің азық-түліктен бөлек киім-кешек және тұрмыстық заттар дүкенінде бар. Негізгі тауар Түркиядан тікелей келеді. Сауда орындарында 30-40 адам тұрақты жұмыс істейді. 15 жылдың көлемі болды, Түркия елінен әкеліп сапалы киімдер сатамыз. Аяқ киімнен бүкіл жалпы киім дүкені, әйелдер киімдері, ерлер киімдері бар. Сода мына оң жағымызда тағы бір бөлім бар, онда мынау тұрмысқа қажетті күнделікті ыдыс-аяқ, қазан, мына теледидар деген сияқты аспапшамдар, әртүрлі тауарлар сатылатын бөлімше. 20 мыңнан астам тұрғыны бар аудан орталығында қоғамдық көлік жүрмейді. Есесіне нұр таксиді елдің бәрі біледі. Бағасы да қымбат емес, әрі тұрақты. Осыға жуық такси күні-түні тынбайды, табысы да жоғары. Тың істі бастаған кәсіпкер тірліктің көзін тапқан жастың бірі. Бізде вызып тоқтамай жақсы болады. Қазіргі таңда өзіміз 28 таксиді қамтып отырмын жұмыспен. Екі оператор қызым бар. Күнделікті табыстарына күнде беріп отырамын. Таксистерге күнде табыстан 5 мың теңге әрқайсына. Ал операторларға, ол кісілерге айына айлықты. Ол кісілер ауысып істейді. Сарысу халқының 30%-дан астамы шағын және орта кәсіптен нәсіптенуде. 2006 жылы шағын және орта бизнес нысандары 1465 болса, бүгінгі таңда 1984-ке жетіп отыр. 10 жыл ішінде 500-ден аса кәсіпкерлік іске қосылды деген сөз. Бизнестің жол картасы аясында 2016 жылдың өзінде 8 инвестициялық жоба жүзеге асты.
Ұлт саулығы ел байлығы. Шалғайдағы Сарсуда тәуелсіздік жылдарында бір аурухана, оннан аса медпункт пайдалануға берілді. Жайылма ауылында дәрігерлік амбулатория биыл ғана ашылды. 19 адам жұмыспен қамтылды. Он койкалық күндізгі стационарымыз бар. Ода өзіміз кезекпенен емдейміз халықты. 3700 халық бар. Қызылдиха, Маятас, Ақтам елді мекендері бар. Ол жердегі халықтарда келіп бізге емделуде. Тегін медициналық дәрілер бізге тегін беріледі үкіметтен. Және де терапиялық, физиотерапиялық аппараттарымыз келген. Енді оны іске асырудамыз. Және де бір дәрігеріміз бар, бір акушеркіміз бар, екі фельдшеріміз бар. Түнгі вызовтарға шығамыз, халыққа қызмет солай көрсетеміз. Осы екі ауылдың тұрғындары келіп, осы жерге келіп, өздерінің ауырған жерлерінен ем іздейді. Осындағы ақ халатты дәрігерлер, мейірбикелер өзінің барлық көмектерін аямайды. Жаңа нысандар, заманауи құрал жабдықтар, техникалар. Бірақ ең маңыздысы маман мәселесі. Тәуелсіздік жылдары Сарысуда 23 жас дәрігер тұрақтапқан. Ал дипломмен ауылға бағдарламасымен 26 жас ауылға барды. Бүгінгі таңда 450-ден аса медицина қызметкері бар. Медициналық жабдықтар келіп, ол жабдықтарымыздың жүрек қан тамыры ауруларын азайту мақсатында, жүрек тамырлар, қан тамыры аурулардың алдын алу мақсатында бізде тредмил медициналық жабдық келді. Одан кейін қолтыр тәуліктік мониторинг жасайтын қолтыр аппараты жасалды. Жаңа үлгідегі УЗИ аппараты. УЗИ аппаратымыз жүрек УЗИ-інде жасай беретін аппараттар, сондайға жетістіктерге жетіп жатырмыз. Бұл Мұхтар Әуезов атындағы орта мектеп 2008 жылы гимназия статусын алды. Бірер жыл бұрын ғимараты жөнделіп қайта жаңғырды. 1500 бала осында оқып жүр. Ұстаздан ұлағат, шәкірттен зейін кетпес үшін бар жағдай жасалуда. Өзім осы мектептің түлегімін. Және де өзім ең бірінші еңбек жолын өзім оқыған Өнер Ордасына әдейі таңдап келдім. Биыл физик мамандығы бойынша мұғалім болып кірдім. Биыл жас маман болып оқуымды бітіріп, ендігі алға қойған мақсаттарым білімді ұрпақ тәрбиелеу негізгі мақсатым. Қазақтың салт-дәстүрлері және тарихының дамуына үлес қосқым келеді. Және мен мұнда таңдаған мақсатым логикалық есептерді шешу болатын. Мен әрбір жеңіс жолындағы әрбір білімімді тәуелсіздіктің 25 жылдығына арнайды. Сарысуда 27 мектеп жұмыс істейді. Айта кетейік, халық саны да артып келеді. Мәселен, өткен жылмен салыстырғанда биыл оқушылар 314-ке көбейіп отыр. 23 сынып жаңадан ашылыпты. Тәуелсіздік жылдарында ондаған білім ордасы жөнделіп жаңғырса, 4 мектеп жаңадан салынған. 2015-2016 жылында 7701 оқушымен бастасақ, биылғы 2016-2017 оқу жылын 8015 баламын бастап, оқушыдан артып отыр. Бірінші сыныпқа 1017 бала келіп, 3 сыныпқа артып отыр. Мектеп комплектісі де. Білім саласы аудан бойынша жақсы өркендеп дамуда. Алда уақытта да осы өркендеу жолында жұмыс жасап, жаңадан білім нысандары, айтар болсақ, апат мектеп танылған Досбол орта мектебінің жанынан осы 2 жылдық жоспар бойынша жаңа Досбол орта мектебі 90 бала арналған бой көтеруде. Келесі жылы, Құдай қаласа, 2017 жылы пайдалануға беріледі деп күтілуде. Жаңатастағы іргелі оқу ордасының бірі көп салалы колледж. Негізінен техникалық мамандарды дайындайды. Оқу тегін. Тәуелсіздік жылдары ашылған білім ошағы бүгінде өз іргетасын нығайтып үлгерген. 8 мамандық бойынша 428 білімгер білім алуда, күндізгі білімде. Бұның барлық мамандықтар, біздің техникалық мамандықтар, осы өңірдегі өнеркәсіп саласына байланысты ашылған мамандықтар. Негізі колледждің өзі 1200
200 білімгерге арналған сыйымдылығы бойынша барлық кабинеттің барлығы оқу кабинеттері талапқа сай жасақталынған 5 мультимедиалық кабинет бар. Қазір былтырғы оқу жылынан бастап тестік жүйеде сынақтарды, сынақ емтихандарын тестік жүйеде алып жатырмыз. Бұл Жаңатас көпсабақты колледжінде барлық оқушылардың оқимын деген оқушылардың барлығына барлық жағдай жасалған. Мен өзім Тау-кен электромеханик болғаннан кейін келешекте жаңағы Тау-кен өндірісін электр жағына қызмет жасаймын. Бұл болашақ балабақшасы 280 орындық су жаңа нысан түсірілім тобы келгенде әлі балаларды қабылдап үлгермепті. Заманауи нысан балаларды қуантумен қатар 70 адамды жұмыспен қамтитын болады. Көп жылдан бері осы халықтың жергілікті халықтың аңсаған армандары орындалды. Осы бізді Зеберез ауылында 280 орындық балабақша ашылып жатыр. Халық қуанып, ризашылығын білдіріп атыр. Құдай қаласа бүлдіршіндерімізге жақсы тәрбие берсек, білім берсек, жоғарыдан көрсек деген арманымыз. Тәуелсіздік жылдарында жаңадан Айгөлек болашақ балабақшалары соғылды. Ал жекенің қолына өтіп кеткен Айгүл балдырған балабақшалары қайта жаңғырып ел игілігіне айналды. Бүгінде бөбекжайларда ойыншықтың салдары мен баланың былдыры көмкерген. Сарысуда 1 мен 6 жас аралығындағы 1840 бүлдіршін бақшаға барады. Басқаша айтсақ, аудандағы балдырғанның 61.2% қамтылып отыр. Тарихы терең, өткені өнегелі өңірдің бүгінгі рухани мәдени өмірі де мәнсіз емес. Мәдениет саласында 45 нысан халыққа қызмет атқаруда. Аудандық мәдениет үйі 2014 жылы күрделі жөндеуден өтіп, қайта жаңғырды. Қазір мәдени ордаға айналып отыр. Қазақстан тәуелсіздігінің 25 жылдығына байланысты бізде үлкен іс-шаралар өтіп жатыр. Халыққа қалтқысыз қызмет жасап жатырмыз. 12-20-міз жұмыс істеп жатыр. Өзіміздің осы бәріне қарасты 5 жұмыс істейді бізде. 2 халық театры, 1 оркестр, 1 ажанғыз бешлер үйірмесі бар. Одан талант көркем сөз үйірмесі бар. Осылардың бәрінің жетістіктері осы айтарлықтай бізде. Сарысуда 17 ауылдық клуб, 2 мәдениет үйі, 26 кітапхана бар. Кітапханалар жүйесі замана ағымынан қалмай халыққа қызмет етуде. Сонымен қатар электронды және аудио кітаптар интернет жүйесі де таңдағаныңды тауып, ғалам жаңалықтарына жедел көз жүгіртуге де мүмкіндік береді. Барлық кітапханалар жүйесі интернет жүйесіне қосылып, компьютермен жабдықталып, телефон орнатылған, электронды почталары бар. Кітапханалар жүйесі бойынша сайт орнатылған. Жалпы біздің ауданда болып атқан, облыс көлемінде болып атқан іс-шараларға біздің кітапхана саласының қосып атқан үлесі осы тәуелсіздіктің аясында өте зор деп айтам. 2000-ші жылдардың басында Сарысу ауданында небәрі 2 кітапхана ғана жұмыс істеген болатын. 2016 жылы олардың саны 26-ға жетіп отыр. Құрманғазы күйін дауылдатқан өнер мектебінің өрендері. Оркестр репертуары бай, өнерлі, өрелі, дәстүрлі бай ұжым. Қазақи әуеннің әсемдігіне бас идіріп, шалғыта орындайды. Менің қатысып жүргеніме бұл мектепке 6 жыл болды. Және осы 6 жылдың ішінде керемет жетістіктерге жеттім деп айтсам да болады.
Осы оркестрдің арқасында көптеген елді, жерді көрдім, және де көптеген байқауларға қатысып, жүлделі орындар алдым. Мысал айтатын болсам, жас музыканттар байқауында мен 2-3 рет болдым және жоғарғы орындарды алдық. Өнер мектебінде музыкадан өзге бағыттар қамтылады. Талапты жастар талайды таңдай қақтырар қол өнер туындыларын жасауға үйреніп жүр. Қай бағытта бала жұмыс істей алатынын ол өзі сезіну керек. Бізде көркем сурет деген бар, яғни сурет, сосын кескіндеме деген бар. Кескіндемеде бүкіл бояумен балалар жұмыс жасайды. Және қол өнер, мол өнер де бар. Оның түрлері өте көп. Енді балаларға барынша осы жерде қандай материал алып келеді, соны мен барынша жасатуға үйретуге тырысамыз. Ауданда жарық көретін жалғыз бұқаралық ақпарат құралы бар. Ол Сарсу газеті. Таралымы 3000-нің айналасы. Аудан айнасы дейді жергілікті жұрт бұл басылымда. Шағын ғана ұжымда 20-ға жуық адам еңбек етеді. Елмен бірге ілгері жылжыған аудан тынысын таразға тартып отырады. Газет өңірдің әлеуметтік, экономикалық, мәдени-рухани өміріндегі жылт еткен жағымды жаңалықтың жаршысы. Газеттің төлетісі болып шығуын олысы біз бірінші бастадық. Ал республикада бірше біз Қазпоштадан шығып, өз газетімізді өзіміз тарататын дәрежеге жеттік. Қазір бізде 15 газет тарататын жұмысшыларымыз бар, қызметкерлеріміз бар. Олар күнделікті халықпен қарым қатынаста, олардың ой пікірлерін бізге тікелей жеткізіп отырады. Сарысуда спорт саласы да дамып келеді. Ауданда 157 спорт нысаны бар. 5 бірдей балалар жас өспірімде спорт мектебі жұмыс істейді. Онда 1500-нан астам жас өрен шыңдалып жүр. Спорт мектебінде баскетбол үйірмесіне қатысамын. Баскетбол үйірмесі аптасына 4 мезгіл болып тұрады. Спорт өз денсаулыққа көп пайдасы бар. Баскетболдың да көп пайдасы бар. Ол баскетбол денен шынықтырады. Жайлым ауылында да заманауи спорт нысаны бар. Шалғайдағы ауылда облыстық республикалық жарыстар жиі өтіп тұрады. Біз 2005-те залсыз қалада өткіздік осы турнирді. Және бізде дайындалатын да зал болмады. Осы Жеңіс ағамыз бізге кеп ауылдың балдары далада дайындап жүрген жерін көріп, өзі қаржысына бізге осындай үлкен зал салып берді. Осы ауылдың спортшылары Қазақстан чемпионатына спорт шеберлігінің үміткер атағын алды. '93, '94, '95 осы бір тоқырау заман кезінде біздің Жаңатас қаласынан көпшілік халық көшіп, көп үйлер бос қалып, қираған үйлер көбейіп кетті. Иә, сол кездері Жаңатастың болашағы жоқ секілді көрінген. Қаңыраған, аңыраған үйлер үрейлі, апатты нысандарға айналды. Соңғы жылдары ғана шағын шаһарда тіршілік жанданып келеді. Шағын шаһар тынысына моноқала бағдарламасы серпін берген анық. 2 миллиардтан аса қаржы бөлінді. Су, жылу желілері жаңғырды. 100-ден аса тұрғын үй сырылды, сүрілді, орны тегістелді. 13 жылы 337 миллион теңге берілді. 2014 жылы 250 миллион теңге берілді. 2015 жылы 185 миллион теңге берілді. Бұл үйлердің бәрі орын тазаланып, 112 үйдің орын тазаланып, тегістеліп жұмыстар атқарылды. Одан да басқа 19 үйді қазіргі таңда қалпына келтіруге мүмкіндігіміз бар. Ол 19 үйді де жөндеу керек. Себебі бір кездері елі дүре кешкен қалада қазір 1600 адам үй кезегінде тұр. Жас мамамын, осы тұрғын үй кезегінде, тұрмын. Осы Жаңатас қаласында көп қабатты үйлер салынатқан тиімді, өйткені халық көбейіп отыр. Осы бірінші микрорайон 35-ші дом салынып отыр. Сондықтан үміткеріміз аламыз деген ойдамыз. Еркебұлан сияқты біраз тұрғының арманы орындалып қалатын зында. Дәл қазіргі уақытта көп қабатты тағы бір үйді қайта қалпына келтіру жұмыстары аяқталып қалды. Қазір отопление, ыстық су, суық су барлығы жүргізіліп жатыр. Сапасына келсек, сапасын мысалы мен өзім үйімде қалай істесем, осы солай істеп отырмын.
ерте мына жерге халық келген уақытта рахметін алайық. Басқа әңгімесі болмаса болды. Қазір шаһарды дамытудың шебер жоспары жасалды. Сол жоспар Жаңатастың жаңа дәуірі бола ма деген үміт бар. Автобекетті көшіру, жабық кешенде орталық базар соғу, жастар орталығын салу. Бұл жаңа жоспар аясындағы ауқымды істің бастауы болмақ. Бастап план құрылып, жұмыс жасалды. Бұлмен қоса тағы да мынау газ мәселесі 2017-2018 бірінші бес жылдықтың бір жеке жылдығында осы газ әкелу мәселесі жұмыс жүргізілетін болады бұл бойынша да. Бүгінгі таңда Жаңатас 20 мыңнан астам халықтың тұрақты мекені. Ал тоқырау жылдары тегін болған пәтерлердің қазіргі құны 2 миллион теңгенің үстінде. Бұл Сарысуда тіршілік түлеп келе жатыр дегенді білдірсе керек. Демек, елмен бірге өркендеген өңірдің бүгінінен болашағы жарқын.